Түнгі уақытта тыныштықты бұзу өзекті проблемалардың бірі. Көңілді отырыстарды ұнататындар сағат 22:00-ден кейін шулауға болмайтынын ескере бермейді. Былтыр Петропавл қаласында түнгі уақытта тыныштықты бұзудың 2104 фактісі тіркелген. Еңбектеніп келген әр адамның тынығып демалуға құқығы бар. Бұл туралы тәулікке жалға берілетін пәтерлерде көңілді отырыстар өткізуді ұнататын кейбір тұрғындар ұмытып кетеді. Тәртіп сақшылары осындай кезекті құқық бұзушылық бойынша шара қабылдады. Жұмыс күндері сағат 22:00-ден таңғы сағат 9-ға дейін, демалыс және мереке күндері сағат 23:00-ден таңғы сағат 10:00-ге дейін тыныштықты бұзған үшін жеке тұлғаларға 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылған. Осындай жағдайларға сондай-ақ отбасы тұрмыстық қатынастар саласындағы хабарламаларға жедел түрде ден қою тәртіп сақшыларына міндет. Петропавлда патрульдік полиция батальонының қызметкерлерімен бірге учаскелік полиция инспекторлары да түнгі кезекшілікке шығады. Әдетте демалыс күндері қоңыраулар саны артады. Кейде бір түнде 10-12 факті бойынша шаралар қабылдайды. Дома никого не собирать. Соседей не беспокоить, чтобы тихо, спокойно было. Хорошо? Все ровно, все ровно. Все, давайте, до свидания. Не шумите, отдыхайте. Ночь. Өткен жылы Петропавл қаласында түнгі уақытта тыныштықты бұзудың 2104 фактісі тіркелген. Дариға Қуаныш, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.